Улы күні қарсаңда мүмкіндігі шектеулі жандар өз арасын қатысты. Айталық көру қабілеті төмен жастар тоғызғымалақ, тойбы, шахмат сынды спорт түрлерінен өз ара бақсын асты. Тартысты бәсекеге Алтаудан мен Тараз қаласынан 34 спортшы қатысып отыр. Жарыс көру қабілеті төмен спортшылардың шеберлігін шыңдауға бағытталған. Бұл облыстық чемпионат сәуір айында Шымкент қаласында өтетін республикалық додағы іріктеу сайысы. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жамбылдық Алма Сайдосов үлкен бәсекеде өңіріміздің намысын қорғайтын бірден бір үміткер. Ол дойбы спорт түрімен бала күннен айналысады екен. Жетекшілері қазіргі нәтижесі жаман емес дейді. Өйткені бірінші айналымның өзінде қарсыластарын қапы қалдырып, айқын басымдықпен жеңіп отыр. Алыша спортшы жетіске жетуім ұстазымның арқасы дейді. Өзім күнделікті жарыс болады деген хабар келсе, мен оған бір апта бұрын ерте дайындалып, күнделікті 30-40 партия ойнаймын. Және де оның өзім мүлдем жүріп көрмеген ходтармен де байқап көремін. Және де әрбір жүрген ходымды дәптерге жазып отырамын. Егер бір шеттен қателік жіберсем, келесі жолы жарыста ол қателікті жібермеуге тырысамын.